Ал Алматы облысындағы Тамшыбұлақ қайнары Қазақстанның сакральды географиясы тізіміне енді. Қысы жазы бір қалыптағатын су туралы түрлі аңыздар да көп. Ол жөнде әйгілі зерттеуші саяхатшы Шохан Уәлиханов та өз күнделігінде жазған. Бұлақтың емдік қасиеті, бойға қуат берер күші бар деп, қапалауына халық әлі де үзілмей келіп жатыр. Тақырыпты өңірдегі тілшіміз Қуаныш Қанатұлы толықтырады. Қапал ауылының тұрғыны Орас Қырықбаев Тамшыбұлақтың суынан сауығып кеткен жандардың бірі. Ол 1997 жылы инсульт алып, төсек тартып жатып қалған. Денесінің сол жақ бөлігі қимылсыз болса да, қысы жазы осы қайнар суына түсіп жүрді. Зейнеткер Тамшыбұлақ маған екінші өмір сыйлады дейді. Суды қасиеті бар деп сенем, конечно, бегенде. Өйткені мен тұрғызу ғой аяғымды. Мен ванька-станка сияқты инсульт деген ол жаман, мына сол жағым істемей қалған вообще. Шипалы бұлақтың мыңдаған тамшылары ғасырлар бойы үздіксіз жер қойнауынан шығып сылдырлап ағып жатыр. Бұлақ суының дәмін татуға жасы да кәрісі де арнайы келеді. Тамшыбұлақ туралы аңыз да көп. Солардың бірін зерттеуші Шохан Уәлиханов жазып алған екен. Қашқарияға баратқан кезде тоқтап, ақсақалдардан бұл судың туралы, бұл судың шыққан тегі қандай деп сұраған кезде, ол кісілер жаңа аңыздарын айтып берген екен. Мысалға Шопанның ұлы мен байдың қызы қосыла алмай қалған, соның көз жасы деген. Жергілікті тұрғындардың айтуынша Тамшыбұлақтың әр жерден аққан суы әртүрлі дертке ем. Бір жерінде көзге шипа болса, енді бір жері асқазанға пайдалы. Сондықтан су құрамы әлде ғылыми тұрғыда зерттеуді қажет етеді дейді қапалдықтар. Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы.